Nömer 26-cı gimnaziya mektebi Ekubasız'dan betke star mektepterinin biri. Elimiz yendi tevizlik alğan kezde koldansızı berilgen aşılığına tonguş prezident Nursultan Nazarbayev katısqan. Mine osı bilim mekemesinde mamandık tağdau ömürinizden bir kırpışın dürüst kalau deyip atalıngan sır-sıqbat şarası ümdastırıldı. Oğan kürmetti konaq retinde Kazakstan Respublikası bilim beru isinin izdigi ardegir ustaz Alma Abilkasımova şakırıldı. Aldımen Alma Bektin kızının ömür yoluna arnılgan şağın film kursetildi. Ol 45 yıl boyu şakirtlerine özlüksüz talim tarbiye bergen lağatlı ustaz fizika paninin muallimi. Mektep direktorlığa kizmetinde abroymen atkargan. Ayta ketumiz kerek sır suhbat şarası fizika informatika pendlerinin adistemelik aptalık şeñberinde ümdastırıldı. Jäne oğan 11-ci sınıp okuşular katıstı. Al olardın aldındağı kazırgı bastı mindet mamandık tañdau. Оған дейін ұлттық бірыңғай тестінің ойдағыдай тапсыру қажет. Әрбір клиентті ол ұбт туралы күнде әртүрлі ойлар мазалайды. Мысалы, шектік бал жинай алмай қалуы, және де жоғары оқу орнына тегін түспей қалуы. Бірақ та мен әрбір клиентке сенемін. Егер де күшті дайындалып, жақсы дайындалса, олар міндетті түрде түседі. Жақсы. Adam özün belirli bir momentte kaşan kalay dayanma gerek. Benim oyunca adın ala dayanma gerek dediğine болашақта қиын болады. Мемлекет басшысы Қасым-Жомарт Тоқаев техникалық мамандыққа аса көңіл бөлінетінін атап өткен болатын. Мектеп директорының оқу ісі жөніндегі орынбасары Бибінұр Елубаеваның айтуынша, аталмыш білім мекемесінің түлектері арасынан техникалық мамандықтарды таңдағандар көбеюде. Биылдың өзінде мектепті 68 түлек аяқтайтын болса, соның жартысы ұлттық бірыңғай тестілеуде физика пәнін таңдаған. Яғни болашақта техникалық мамандығының иесі болуы мүмкін. Ал енді мамандық таңдаған балалар міндетті де мына оқу бітіргеннен кейін өндірістік практиканы дұрыс өту керек болады. Институтқа түстің ба, сені практикаға бір жерге жібердің ба, сол жерде өз өздеріңді көрсетуің керек. Сол жерде өздеріңді көрсетемін, сол өндіріс орнында міндетті де жұмысқа сіздерді қабылдайтындай бір белсенділік танытқаныңыз керек. Бір айтатынымыз сіздерге кезегі міне жаңағы президентіміз өзі айтып жатыр. Оқу бітіретін балаларды ыңғайлы түрде өндірістік орындарға практикаға дұрыс орналастыру керек. Сонда барған жеріне бала практиканы дұрыс өтсе, ары қарай жұмыс орнын өзі тауыпты деген ұсынымдар айтылады. Міне осыған болмысы керек. Биылғы жылы гранттың 60% техникалық курсқа беріліп жатыр. Оның ішінде қарап отырсақ, бұл мына еліміздің президенттің ұсынымын талаптарын біздің мектептің оқушылары куә болып орындап жатқандығын дәлелдеп жатқандарыңды мен бүгінгі күні ойларынан қарап көріп отырмын. Оқушылар кездесу барысында өздерінің сұрақтарын қоюға да мүмкіндік алса, Алма Бектен қызы оларға өз жауабын да беріп отырды. Физика пәнін қалай қызығып оқуға болады? Физика пәнін қызығып оқу үшін қайткенде қосымша бір жеңіл әдеби физикалық журналдарды, кітаптарды жеңілдетіп оқи беріп, сосын барып белгілі формулаға, жаңағы теорияларға, заңдылықтарға сүйенген дұрыс деп ойлаймын. Бірден күліп түссең, қиындау болса, сосын шабытың басылып қалады. Осындай шара әрине құрметті қонаққа да түлектерге де ұнады. Оқушылар еліміздің үздік мұғалімдерінің бірімен кездесіп, оның ұлағатты сөздерін ұйып тыңдады. Білімді болу үшін, яғни айтып тұрмын, оқу керек, оқу керек, оқу керек. Сондықтан оқу мен оқу сенің қаруың. Білімді бірін сұрап, оқып, талпынып, тек ағзол қиын тәртіптеріңізге. Сіздің адал еңбек жолыңызды осы оқушыларымызға нәсіп етсін. Еліміз тамаш болсын. Мына біздің қазіргі оқушыларымыз сіздер бақыттысыздар ғой. Өйткені бұл кісінің жаңа өмірбаянын естіп отырды. Ешқандай бодандық жоқ. Қазір тәуелсіздіктің көк тудың астында емін еркін білімдеріңізді алып жатсыздар. Сіздерге де жақсы маман иесі болады деген үміттеміз. Осындай ұстаздардың үмітін ақтауға тырысыңыздар. Мамандық әркімнің болашағы, сондықтан ең бастысы мамандық таңдауда қатеге жол бермеу керек, және осындай сұр сұхбаттар балаларға дұрыс бағдар береді деп ойлаймыз.